Қайырлы күн, Гүлдәурен Сатыбалдықызы. Мектебімізде жақсы жаңалықтар легі көбейіп жатыр. Солардың қатарында сізді мақтаныш етеміз. Енді сізге мынандай сұрақ қойғым келіп тұр. Жалпы мотивация деген соңғы кезде шығып көп пайдаланамыз, мотивация деген сөзді. Сол сөз қамшылау деген қазақтың сөзіне синоним бола ма? Мотивация деген сөз көп айтылады, менің ойымша синоним бола алатын сияқты. Себебі мотивация деген екеуі бір ойға аштасады, екеуінің түбіне түсіп қарайтын болсақ, мотивация ішкі сезімдер арқылы адамды шабыттандыруда, қамшылау деген сыртқы факторлар арқылы шабыттандыру. Бірақ екеуі бір мақсатқа жету үшін екеуінің де рөлі бірдей. Жалпы салаңыз спорт саласы, дене шынықтыру. Жалпы дене шынықтыру саласында осы мотивация қажет пе? Әрине қажет. Екеуі де қажет. Мотивация да қажет, және қамшылау да қажет. Міндетті түрде. Жалпы айтады ғой, қазақтарды жеке жаңағы ойын түрлеріне қойған жақсы деп, командалық ойындарда жалпы қазақтардың көп жаңағы жеңіске жетуі аз деп айтады, Сіздің ойыңызша қалай, жеке ойын, яғни спорт түрлері дұрыс деп ойлайсыз ба, әлде командалық спорт түрлері? Қайсысына сіздің көңіліңіз көбірек бұрады? Спортта жеке және командалық болып бөлінеді ғой. Жеке спортта адам өз үшін күреседі, жеңіске жету үшін. Ал командалық ол өте қиын. Бұл жерде бірлескен жұмыс және бір-біріне сенім арқылы жеңіске жету. Екеуі де маған жақын. Бірақ біреулер ойлайды, мысалы, жеңіске жеттім, бұл жеңіс тек қана менікі деп. Жоқ, жеңіске жеттім, командалық болсын, жеке болсын, бұл айналасында адамдардың да жеңісі болып есептеледі. Негізі, мен солай ойлаймын. Біздің мектебімізде жақсы жаңалықтар легі көбейіп жатыр деп жаңа айттым сізге. Осы 2024-25 оқу жылында сіз әуелгі мектептен бастап, кейіннен қалалық жаңағы сайыста орын алдыңыз, одан облыстан бірінші орын алған кезде дене шынықтыру пәнінің үздік ұстаз ретінде біз кәдімгідей бөркімізді алақайлап аспанға лақтырып қуанған сәтіміз есіме түсіп отыр. Кейін сіз республикада топ жардыңыз. Сол сәтте жаңағы мектеп мұғалімдері болып бәріміз тікелей эфирден тамашалап, осындай бір қызықты, қуанышты кездеріміз өтті. Енді сіз сол жеңіске дейін қалай жеттіңіз, соның сыры неде? Басқа мұғалімдер де осындай республикалық сайысқа қатысқысы келеді, бәрі де үздік ұстаз болғысы келеді деп ойлаймын енді. Үшін негізі әр ұстаз, әр адам мақсат қоя білу керек алдына. Мақсатқа жетудің өзіне де көп қиыншылықтар кездеседі, бірақ сол қиыншылықтар бір сабақ деп білемін мен. Әр сабақтан өзіміз сабақ алуымыз керек. Сол сабақ арқылы адам жеңіске жетеді. Бірақ менің жеңіске жетуімде бұл жерде ұжымда көп көмегі болды. Сырымдатов атындағы орта мектептің Аманжол Карифолаевич бастаған ұжымы маған көп көмектесті менің жеңіске жетуіме. Және Атырау облысының дене тәрбиесі әдіскері Алтын Ғабит қызында үлкен үлес қосты менің жеңіске жетуіме. Осы кісілердің арқасында мен жеңіске жеттім деп ойлаймын, республика көлемінде. Жеңіске жету ол жеке адамның ғана жеңісі емес, ол деген жан-жақты қолдау қажет. Әрине, адам жеңіске жету үшін жан-жақты қолдау керек болады, және өзінің де білімін қажет болады, және өзінің де еңбегіңе сенуің қажет болады. Ал сіз отбасы жағынан қандай қолдау көрдіңіз осы жеңіске жетуде? Отбасы жағынан маған үлкен қолдау көрсетті. Егер мен отбасым қолдау көрсетпесе, ұжымым қолдау көрсетпесе, мен жеңіске жете алмас едім деп ойлаймын.